Қала іргесіндегі Талсуат елді мекенінде 2500-ге жуық тұрғын бар. Оның 1467-сі дауыс беру құқығына ие. Нөмірі 234-ші референдум учаскісінде таңғы 7-ден бастап әдем әуен ойнап тұр. Талсуаттықтар да өз таңдауын жасап жатар. Мұндағы нөмірі 178-ші орта мектеп ұжымы да бұл ел өміріндегі маңызды күнгі шарадан тысқалып отырған жоқ. Біз енді бүгін отбасымызбен осы референдумға дауыс беруге келдік. Міне отбасымызбен өзім кішкентайымды ала келдім. Осындай осы балаларымыздың болашағы үшін біз өз дауысымызды жасадық. Әрбір адамның дауысы маңызды. Нөмірі 234-ші референдум учаскісінде 7 комиссия мүшесі 9 байқаушы қызмет атқаруда. Сондай ақ мүгедектерге арналған арнайы құрылғылар мен техникалар да қарастырылған. Өтініш білдірген тұрғындарға ауыл ішінде жылжымалы жәшіктерде қызмет көрсетуде. Үй жағдайында дауыс беруге өтініш бергендердің саны қазіргі таңда 18. Сонымен қатар көру есту қабілеті төмен жандарға арналған референдум учаскісінде барлық жағдайлар құрылғылар қондырылған. Түске дейін 500-ден аса ауыл халқы өз мүмкіндіктерін пайдаланып, таңдауларын жасап үлгерген. Жалпы дауыс беру кешке 20:00-ге дейін жалғасады. Дәулетхан Мұратұлы, Санжар Мансұр, Шапағат Жаппасбай, Қызылорда телеарнасы.